Ауаны түтіннен ластайтын көліктердің нөмірлері шешіліп алынады. Ал иелері айыппұл төлеп, автокөлігінің техникалық жағдайын қалыпқа келтірмейінше оны қайтарып ала алмайды. Алматының табиғат қорғау прокуратурасы жазалаудың жылысындай жаңа тәсілін енгізді. Себебі шаһарды басқан көк түтіннің 80%-дан астамы автокөліктер үлесінде, қалғаны зауыттарға тиесілі. Енді мұндай көліктер санын қысқартуды табиғат қорғау прокуратурасы мен жол-патрульдік полициясының экологиялық взводы мықтап қолға алды. Жалпы Алматыда өткен жылы темір тұлпар иелеріне 60 мыңдай құқық бұзушылық хаттамалар толтырылып, 100 миллион теңге айыппұл салынған. Бүгінге дейін оның жартысы ғана төленіпті. Ал биыл жыл басынан бері 100 мың құқық бұзушылық тіркеліп, 160 миллион теңгеге айыппұл салынған. Бұрынғы кездері 247-ші бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылық тек әкімшілік айыппұлмен ғана шектеліп қойылатын. Бұдан байқайтын алдыңғы болашақта байқайтын болса, біріншіден әкімшілік бұзушылықтар толық орындалады, айыппұлдар толық төленеді, және де көлік иелері келесі жолы әкім бұндай әкім бұзушылық жолдарына барады деп ойлаймын.